жақсы десем болады, өте жақсы. Даже мен бұндай результатты даже больницада жатып қанша укол алып керемет деген врачтарға барғанның өзінде де бұндай результат алмағам. Қазіргі таңда Құдайға шүкір жақсы, бальзамның арқасында. Бүйрегім 5 сантиметрден қазір 2 сантиметрге көтерілген жоғары. Дәретке баруым жеңіл. Бүйректегі жаңағы трубкалар барлығы бір қалыпты жұмыс жасайды. Оң жақтағы бүйрекпен бірдей қатар 60%-ке ғана 40%-ке ғана жұмыс жасайтын бүйрегім қазіргі таңда 75%-те оң жақ бүйрекпен тепе-тең неде дәрежеде жұмыс жасап отыр. Және де бүйрегімде тас болатын. Кішкентайымнан тас бар. Оны мен операцияға жатудан қорқатынмын, алдырмайтын, жолатпайтын мүлдем. Тұра берсін, не қылмайды деп. Ол өсті, үлкейген тас. Оны сол енді маған ең қатты результат болған сол болды, өйткені тастың үгітілгендігі, сол тастың бүйректегі үгітілгендігі жоқтығы, қазіргі таңда жоқтығы, бүйректегі тастың жоқтығы. Ол өте керемет результат маған, өзім денсаулығыма мысалы. Тағы да ол жаңа жүрегім, инсульттан кейінгі жүрегім, керемет результат. Бұл бальзамды әлі де тағы да ішем. Құдай қаласа полностью толықтай жазылғанымша